Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы анықталды. Өңірде ұбытыдан 700-ден астам түлек ең төменгі көрсеткіш екілік баға алған. Қаламызда медицина қызметкерлерінің арасында спартакиада өтті. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы анықталды. Өңірде ұбытыдан 700-ден астам түлек ең төменгі көрсеткіш екілік баға алған. Бірақ білім басқармасындағылар тест нәтижесі көңілге қонарлық деп қорытындылады. Биыл қанша оқушы мектеп бітірді, оның қаншасы сүрінді, тілші анықтап көрді. Биыл аймағымызда 7000-нан астам түлек мектеп бітірсе, олардың 5000-нан астамы ұлттық бірыңғай тест тапсырған. Жалпы еліміз бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу 12-ші рет өткізіліп отыр. Енді орта білім туралы аттестатқа ұбытыда жинаған ұпай мен пән бойынша жылдық бағаның орташа арифметикалық бағасы есептеліп, қорытынды баға қойылады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша биылғы тестілеудегі орташа балл 79.65-ке тең болды. Дәл осы көрсеткішпен елімізде 7 үздік аймақтар қатарына еніп отырмыз. Алтын белгі үміткерлер де сенімді ақтап, өз білімдерін дәлелдеп шыққан. Облысымыз бойынша ең жоғарғы балл 123-ті құрапты, ал сүрінгендер қатары 700-ден асып жығылады. Олардың болашағын білім басқармасының мамандары қарастырып та қойыпты. Ни у одного нашего выпускника не были аннулированы. Быйыл олардың саны 127. Бұнда ешқандай да мәселе туындап отырған жоқ. Олар да жоғары оқу орындарына тапсыра алады. Әсіресе шығармашылық конкурс арқылы қабылдайтын мамандықтар бойынша. Мәселен, дене шынықтыру факультетіне, дизайнға, тіпті сіздерге де бәсекелестік жасап, журналистикаға да бара алады. Бұл ол балалардың мүмкіндіктері. Бір қуантарлығы, өңірде аттестатқа барлық бала қол жеткізген, ешқандай ереже және заң бұзушылық тіркелмеген. Ұлттық бірыңғай тестілеу өз деңгейінде өтті деген мамандар биыл тағы грант санының көбейгенін мәлімдеді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мотоцикл жүргізушісі жол апатына ұшырап аурухана төсегіне таңылды. Руслан Пири есімді 44 жастағы қала тұрғыны ішкі істер департаментінің алдында жол бойындағы бағанаға барып соғылған. Абырой болғанда жүргізуші аман қалды. Аяғы сынған азаматты жедел жәрдем көлігі қаламыздағы Мақажанов атындағы ауруханаға жеткізді. Оқиға орнына келген тәртіп сақшыларының сөзінше жүргізуші көліктің рөліне ие бола алмай қалған. Масан күйде көлік айдағандықтан оның алдағы уақытта бірқатар айыппұлдар күтіп тұр. Ал дәрігер жүргізушінің денсаулығы бірқалыпты деп бағалап отыр. Қазір жол көлік апатына ұшыраған азаматтың жағдайы бір қалыпты. Жүргізушінің оң аяғы сынған, бұл ашық сынық, әрі жедел жәрдем көлігімен әкелген кезде оның ішімдік ішкенінде байқалды. Аяғына ота жасалды. Алдағы уақытта толықтай айығып кетеді деген үміттеміз. Шахтинск қаласында 10 жасар қызды зорлаған педофил іздестіріліп жатыр. Оқиға қаланың елсіздеу шеткі көшелерінің бірінде орын алған. Туыстарына қонаққа келген қыз анасына пәтердің кілтін беру үшін Юнос кафесіне барады. Қайтар жолда оны белгісіз бір ер адам ұстап алған. Егер дыбысыңды шығарсаң өлтіремін деп қоқан лоқы жасаған айуан бүлдіршінге өз білгенін істеген. Қыз туыстарына болған жайды айтып берген. Бұл жағдайдан құлақтанған тәртіп сақшылары кешеден бері Московская көшесін қоршап күзетке алды. Шахтинск қаласындағы орын алған кәмелеттік жасқа толмаған қыз баланы зорлау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қылмыскерді іздестіруге Шахтинск қаласы ішкі істер бөлімінің жеке құрамы және Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасының тәжірибелі қызметкерлері жұмылдырылды. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды мемлекеттік Станиславский атындағы орыс драма театрында жаңа спектакль болды. Онда ағылшынның классик жазушысы Уильям Шекспирдің 12-ші түн атты шығармасын краснодарлық режиссер сахналаған. Халықтар достығы орденінің егері аталмыш театр көрерменге өздерінің қызықты да тың дүниесін ұсынды. Театр ұжымы қойылымының режиссері краснодарлық Елена Журавлевамен бірінші рет жұмыс істеп отыр. Сондықтан актерлар да премьера аяқталғанша үмітте күдікте болды. Ал Шекспирдің өз заманын бейнелейтін әлем мойындаған туындылары көпшілікке түсінікті тілде жазылса, әрі әртіске де рөлдерді ойнау ыңғайлы дейді актерлар. Поставить Шекспира и
Шекспирдің шығармасын қойғанда жастар драматургияны, махаббат пен достықты түсінеді, шеберлігін шындайды. Оның өзі жастарға бір мектеп. Суреткердің шеберлігі сонда 12-ші түн пьесасы 4 ғасыр өтсе де, өзі өмір сүрген қоғамда астарлы мысқылдай отырып, көпшілікке жақсы көңіл күй сыйлайды. Ал мұндағы негізгі қиындық автордың ойын көрерменге шынайы жеткізіп, осындағы кейіпкерлердің образын нанымды ойнап шығу. Қойылымда Анна Суханова, Александра Мартин сияқты басты рөлдерді сомдаған актерлар көрерменнің көңілінен шықты. Дай вам Бог, сударь, скоропостижно состариться и стать полезным дураком. Сэр Бобби побьется об заклад, что я не лисица. Но на двумя пенсами не поручится. Адам, өмір, мәдениет, тарих – осы оғымдардың басын қосатын театр. Шығарманың кейіпкерлерін ертеректі сомдаған Клара Лучко, Георгий Вициным, басқа да актерлардың өнерін халық әлі күнге сағынышпен еске алады. Олардан кейін көрерменде сондай рөлдерді күтетті театр қызметкерлері. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Бахтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда медицина қызметкерлерінің арасында спартакиада өтті. Дәрігерлер күніне орайластырылған іс-шара биыл 13-ші рет өткізілуде. Мамандар жыл санап қатысушылар қатары да артып отырғанын айтады. Спартакиада бағдарламасына жас талғамайтын спорт түрлері енгізілген қатысушылар волейбол, үстел теннисі, шахмат, жүгіру, секіру ойындары бойынша сайысқа түсті. Сегодня у нас традиционно. Ең бастысы дәрігерлер мұнда тәжірибе алмасады, тек істеген емес, тұрғындарды қалай спортқа шақыру керектігін де өздері талдайды. Бұл өте маңызды деп ойлаймын. Медицина қызметкерлері тек қана халықты емдеп қана қоймай, арасында өздері де уақыт тауып спортпен шұғылдануды халыққа көрсетуде. Салауатты өмір салтын насихаттаушылар спартакиаданы биыл 13-ші рет ұйымдастырып отыр. Бұл ауызбіршіліктің нышаны дейді. Біздің негізгі мақсатымыз халық арасында 30% халықтың дене шынықтырумен арналған мақсатқа жету үшін біз жалпылай жастар болып, ересектер болып осы дене шынықтыруды насихаттауымыз қажет. Жарыс қорытындысы бойынша өңірдің шет-шетінен келген дәрігерлер марапатталды. Бұл тек спортты насихаттау ғана емес, кәсіби маманның бір-бірлерімен тәжірибе алмасуына да үлкен септігін тигізеді дейді ұйымдастырушылар. Гүлзия Мирханқызы, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Мальтийский крест кубогының бірінші кезеңіне арналған авто шеру өтті. Аптап ыстық темір тұлпарларының күшін сынағысы келген шерушілерге еш бөгет болған жоқ. Жеңімпазға демеушілер ең басты сыйлық ретінде антифриз ұсынды. Тақырыпты тілшіміз Меруерт Балкиева толықтырады. Максим Удалов шерудің ұйымдастырушысы ретінде жарыс алдында аймақта өз көлігімен тексеріп шығады. Мұның барлығы Мальтийский крест шеруінің көпке дейін есте қалу үшін арнайы орындалады. Қатысушыларға арналған негізгі тапсырма 5 конус айналасында көлікті мәнерлеп жүргізу, оларды қағып кетпеу және неғұрлым жылдам жүру. Егер айтылған тапсырма ешбір қателіксіз өз деңгейінде орындалса, онда демеушіден ең басты сыйлық бұйырады. Бұрын Кеңестер одағы кезінде аталмыш тапсырмаларды өз деңгейінде орындаған кезде спорт шебер атағы берілетін, ал бүгінде көліктердің деңгейін ескере отырып, ондай атақтар берілмейді. Бар болғаны өте әдемі және жанкүйерлер сүйсініп тамашалайтын жарыс болады. Мальтийский крест автошеруін ұйымдастырушылар Павлодардан әкелген. Себебі жақында ғана солтүстік Қазақстанда осыған ұқсас сайыс өткізілген болатын. Жарыстың жоғары деңгейде өткізілгендігі сондай, жерлестеріміз одан қалыспады. Бақ шабама, бап шабама дегенде өздерінде темір тұлпарларында сынап көрді. Көліктердің маркасы да шығарылған елдері де әртүрлі. Біреулері немістің темір тұлпарларын тізгіндесе, енді біреулері жапондық өнімдерді жарыс қалып шыққан. Солардың бірі Дмитрий Давиденко. Ол жеңіс үшін ғана емес, дәл өзі секілді жандармен араласып, көңіл күйін көтеріп, жоғары жылдамдықта желмен бірге жарысып көрмекші. Көлігі де өзіне сай. Владею я этим автомобилем уже 10 лет.
Бұл көліктің тізгін ұстағаныма 10 жыл болды. Оны 2005 жылы сатып алған болатынмын. Алғашқыда осы көлік туралы көп ойлап, көп армандайтынмын. Енді міне бұл менің сергіме айналды. Көлігімді жақсы көремін, мен одан ол менен жалыққан жоқ деп ойлаймын. Керісінше, рөлге әрбір отырған сайын жаңа көлікке отырғандай боламын. Жекелеген жүргізушілер жүлделі орындар алып, кубок пен дипломдарға ие болды. Ал ең бастысы, автошабандоздар бұл жарысты ерекше естерінде сақтамақ. Ендігі автожарыс Қарағандыда алдағы 42 айында өтеді деп жоспарлануда. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспанов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шет ауданы Қарамұрын ауылында мектептің бұрынғы директоры білім ордасының жарты ғимаратын меншіктеп алыпты. Кесірінен балалар мектептің дәлізінде оқитын болған. Құжаттарын рәсімдеп алған әйел бәрі заң аясында дейді, бірақ сабақтан тонып қайтатын оқушылардың ата-аналары мемлекеттік нысанның жеке қолға өтуін түсінбейді ал. 23 жыл мектепті басқарып келген Кәмшат Сүлейменованың ғимараттың жартысын өз меншігіне өткізгеніне 18 жыл болған. Кезінде құлаудың алдында тұрған нысанға қоныстанып, қайта құтқарып қалдым дейді. Әжетхананы да өз аумағына кіргізіп алған директор бүлдіршіндердің сыртқа жүгіргенін елемей отырған сыңайлы. Алдымызға заң бойынша рәсімделген құжаттарды жайып салған ұстаз өз әрекетін ерсі де көрмейді. Кірдім. Сол арқылы мен мектепті сақтап қалдым. Солай жұмыс істей бердік. 2007 жылы приватизация жүргізді. Тағы да мен барып сөйлестім. Комиссия мүшелері сазаватетілген, міні бәрі осында бар. 1984 жылы 50 балаға салынған мына мектепте бүгінде 18 оқушы білім алады. Екі ауысыммен оқитын бүлдіршіндерге парталардың өзі дәлізге қойылған. Екі күннің бірінде ауыратын балалардың ата-аналары сабақтан жиі қалатынын да осыдан көреді. Тіпті тұрғындар мемлекеттік мекемені шенеуніктердің жекенің қолына оп-оңай өткізгеніне аң-таң. Халықтың школы, халықтың клубы, халықтың дом-культурасы, халықтың моншасы. Кто имеет право приватизировать? Я не понимаю, с кем она вот приватизация вступит это. Ал жергілікті атқамінерлер директор болмаса мектеп қаңырап қолды болар еді дейді. Келісілген екі жақты шарт бойынша нысан 2006 жылы әкімдіктің балансына өтетін болады. Сол кезде ғана жылуы мен суы тартылып, балаларға жаңа жағдай жасалынады айтуынша. Мүшіне Қамшат Рахимовнаның қолында делегационный комиссияның шешімі бар, қос актісі бар. Ал мектептің бұрынғы директоры 20 жыл бұрын үш бөлмені өз қаражатыма жөндедім дегеннен таймады, бірақ ғимаратты өкіметтен ештеңе талап етпей босатамын деп отыр. Ал оған дейін саны күннен күнге артып келе жатқан балалар білім ордасының дәлізінде оқи бермек. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.